Мектеп – шәкірт тәрбиелейтін орта, оның жүрегі – мұғалім. Менің жүрегімдегі мектебім – ол Барбол Тоқтықожа атындағы орта мектебі. Мен, Кеулімжаева Камшат Әскербайқызы, осы мектепте математика пәнінен сабақ беремін. Менің жүрегімдегі мектеп – ол Қазақстанның жарқын болашағын құратын, білім деңгейін бәсекеге қабілетті елдермен теңестіретін, өнеркәсібі жаңғыртқан, жаңа технологияны меңгерген, білімді не білікті жас ұрпақтарды тұлға ретінде қалыптастыратын мектеп. Ұстаздардың ұстазы Ыбырай Алтынсарин: «Оқушы түсінбесе, ол кінәлі емес, оны түсіндіре алмаған мұғалім кінәлі», – деген сөздері ешқашан есімнен шыққан емес. Сондықтан да әрдайым сабақтарымда жаңа ақпараттық технологияны пайдаланып, оқушыларды математика пәніне деген қызығушылығын арттырамын. Соның нәтижесінде оқушыларым аудандық, облыстық, республикалық олимпиадаларға, ғылыми жобаларға қатысып, марапаттарға ие болып жүр. Әрине, әрбір адамның жүрегінде бір мақсат, бір қиял болады. Менің арманым – осы мектепті алдағы уақытта Қазақстанды әлемге танытатын, ғылым мен білім саласында жетістікке жеткен үздік мектептердің қатарына қосу.